Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы тұтас орта механикасының элементтері. Сабақ жоспары. Бірінші сұрақ. Тұтас орта ұғымы, тұтас ортаның деформациясы. Екінші сұрақ. Серпімді және қалдықтық деформациялар. Үшінші сұрақ. Бір осты созу және сығылу, қарапайым қысу. Төртінші сұрақ. Деформацияның сандық сипаттауы. Кук заңы, юнг модулі, Пуассон коэффициенті. Бесінші сұрақ. Беріктік, морттық, қалдық деформациялар. Алтыншы сұрақ. Серпінді деформация, энергиясы. Денеге әсер ететін күштің өзгеруі мен дененің формасы өзгереді. Яғни, қатты дене деформацияланады. Қатты денелер механикасы заңдарын оқып үйрене отырып, біз денелердің деформациясын, олар жеткілікті аз және дене қозғалысына әсер етпейді деп ұғарып, ескермейміз. Бірақ механиканың көптеген басқа есептерінде денеге әсер ететін күшпен олар тоғысатын деформациялық байланыстарды білу қажет. Денеге күш әсер еткен жағдайдың бәрінде де дене тыныштық тұрма, әлде бір қалыпсыз қозғалыс күйінде тұрма, оған тәуелсіз дененің деформациясы болады. Деформацияны талдау кезінде күштің оның әсер ету сызығы бойымен абсолют қатты денелер үшін болатындай көшіруге болмайды. Деформацияланған күштер өзгерген сайын тұрақты күштерде деформациялар жалпы алғанда өзгермей тұрақты болып қалады. Күштер мен деформацияларды байланыстыратын заңдар жалпы жағдайда тек олардың дененің әртүрлі бөліктерінде күрделі таралғандығымен емес, бірге күштер мен деформация арасында байланыс бір мәнді емес, және түсірілген күштің шамасына, және өзгеру сипатына, және тағы басқа себептерге байланысты. Тек серпінді денеде және күшпен деформация өзгерісінің белгілі бір диапазонында күштер деформацияны бір мәнді анықтайды. Егер деформация туғызған күш әсері тоқталғаннан кейін дене бастапқы өлшемдерін және формасын қайтадан алса, деформация серпінді деп аталады. Серпінді деформациялар, егер деформацияны туғызған күш әрбір нақты дене үшін белгілі бір шектен аспаса болады. Бұл шектен асып кеткен жағдайда дене қалдық, яғни пластикалық деформация деп аталады. Қатты дененің барлық мүмкін боларлық серпімді деформацияларының түрлері екі негізінде созылу және ығысуға келтіреледі. Бойлық созылу, яғни бір бағытта созылу. Егер бір текті стержінің ұштарына қимасы тұрақты, яғни экрандағы суретте көрсетілгенде, оның осі бойымен бағытталған F1 және F2, F1 мен F2 өзара тең күштер түсірсе, әсері бүкіл қимамен бір текті таралған. Онда стержің ұзындығы L, оң созылу кезінде және теріс сығылу кезінде дельта L өсімше алады. Яғни не көріп отырғанымыз. Бұл кезде әрбір қалауымызша таңдап алынған стерженнің дельта L элементі дельта L өсімше алады. Олай болса стерженнің барлық элементі үшін дельта L-дің дельта L-ге қатынасы бірдей болады. Сондықтан стержен деформациясын сипаттайтын шама ретінде оның ұзындығының салыстырмалы өзгерісі алынады. Яғни эпсилон тең дельта L бөлінген L. Анықтамасынан көріп тұрғандай, салыстырмалы ұзару эпсилон ол өлшемсіз шама болып табылады. Тәжірибелер берілген материалдан жасалған стержен үшін серпінді деформация кезіндегі салыстырмалы ұзару стержен көлденең қимасының бірлік ауданына келетін күшке пропорционал болады. Яғни эпсилон тең альфа F бөлінген S. Мұндағы альфа пропорционалдық коэффициент серпінділік коэффициенті деп аталады. Ол стержен материалының қасиетіне байланысты. Күштің
күш әсер ететін беттің шамасына қатынасына тең шаманы кернеу деп атайды. Дене бөліктерінің бір-бірімен өзара әсеріне байланысты кернеу дененің барлық мүктелеріне беріледі. Стержінің барлық көлемі өзгерген жағдайда болады. Егер күш бетке перпендикуляр бағытталса, кернеу нормаль деп аталады. Ал егер күш бетке жанама бойымен бағытталса, онда кернеу тангенсал деп аталады. Нормаль кернеуді сигма, ал тангенсалды тау әріптерімен белгілеу қабылданған. Енді нормаль кернеуді қарайтын болса, дельта F-тің S-ке қатынасына тең. Ал бірінші теңдеуді осыны ескеретін болсақ, сонда эпсилон тең альфа сигма деп жазуға болады. Осылайша салыстырмалы ұзару нормаль кернеуге пропорционал болады. Ал төртінші теңдеуден альфа серпінділі коэффициенті кернеу бірге тең болғанда салыстырмалы ұзаруға тең болады. Серпінділік коэффициентімен қатар материалдың серпінділік қасиеттерін сипаттау үшін оған кері шама етен бір бөлінген альфа юнг модулі деп аталатын шаманы пайдаланады. Төрттегі альфаны е арқылы алмастырса, онда эпсилон тен сигма бөлінген е. Бұдан егер үлкен серпінді деформациялар мүмкін болса, юнг модулі салыстырмалы ұзару бірге тең болатын нормаль кернеуге тең болады. Яғни 4-5 теңдеулерді ескеріп, 3-ші теңдеуді келесі түрде жазуға болады. F тең ES бөлінген L көбейтілген дельта L. Сонымен қатар, бұл жердегі ES бөлінген L K-ға тең деп алса, бұл берілген стержен үшін тұрақты шама, немесе ол деформациясы коэффициенті деп аталады. Яғни 6-ші теңдеу бойынша серпінді деформация кезінде стержен ұзаруы стерженге әсер ететін күшке тура пропорционал. 6-ші теңдеу берілген деформация үшін Гук заңын өрнектейді. Бұл заң серпінділік шегіне жеткенге дейін ғана орындалады. Деформация кезінде стержен ұзындығының өзгеруі сәйкес стерженнің дік көлденең өлшемдерінің өзгеруімен қатар жүреді. Бұл өзгеруді салыстырмалы көлденең ұлғаюы немесе сығылуы деп сипаттау қабылданған. Яғни ол эпсилонмен салыстырғанда эпсилон штрихті береді және ол дельта D бөлінген D-ға тең болады. Эпсилон мен эпсилон штрих әр қалай таңбалы болатындығы көрініп тұр. Созылу кезінде дельта L оң, ал дельта D теріс, ал сығылу кезінде дельта L теріс, ал дельта D оң болады. Тәжірибе эпсилонның эпсилон штрихке пропорционалдығын береді. Яғни эпсилон штрих тең минус мю эпсилон. Мұндағы мю тек материал қасиетіне тәуелді болатын оң коэффициент. Оны көлденең сығылу коэффициенті немесе Пуассон коэффициенті деп атайды. Енді ығысуға келетін болсақ, тік бұрышты параллелепипед формалы бір текті дене алайық. Оның қарама қарсы қырларына F1 және F2 күштер түсірейік. Сонымен қатар F1 мен F2 өзара тең және ол F-ке тең деп алатын болсақ, суретте көрсетілгендей, не параллелепипедтің қырларына параллел F1 F2 күштер әсер етіп тұр. Егер күш әсері сәйкес S қырдың барлық бетіне бір қалыпты таралған болса, онда осы қырларға параллел кез келген қимада тангенсал кернеу пайда болады. Және ол тау F-тің S-ке қатынасына тең болады. Кернеу әсерінен дене оның үстіңгі жағы төменгісіне салыстырғанда А қашықтыққа қысады. Горизонталь қабаттарға бөлсе, онда әрбір қабат көршілес қабатпен салыстырғанда ығысқан болып шығады. Осы себептен осы түрдегі деформация ығысу деформациясы деп аталады. Ығысу деформациясы кезінде алғашқыда горизонталь қабаттарға перпендикуляр болған кез келген түзу қандай да бір фибршқа бұрылады. Демек, қалауымызша алынған екі қабат арасында
дельта альфа ысудын осы қабаттардың дельта б арақашықтығына қатынасы кез келген қабаттар жұбы үшін бірдей болады. Осы қатынасты ығысу деформациясын сипаттау үшін алу табиғи нәрсе, яғни гамма аның бұға қатынасына тең болады, және ол тангенсфиге тең. Бұл жердегі гамма шамасы салыстырмалы ығысу деп аталады. Фи бұрыштың аздығынан тангенсфиді фиге тең деп алуға болады. Олай болса гамма салыстырмалы ығысу фи ығысу бұрышына тең болады. Тәжірибе салыстырмалы ығысудың тангенциалық кернеуге пропорционал екендігін көрсетеді. Яғни гамма бір бөлінген ку көбейтілген тау. Бұл жердегі ку коэффициенті тек материал қасиетіне байланысты болады да ығысу модулі деп аталады. Егер өте үлкен деформациялар кезінде серпінділік шегінен шығып кетпесе, ол ығысу бұрышы 45 градус болатын тангенциалық кернеуге тең болады. Енді біз таңдаған негізгі деформациядан басқа дөңгелек стержінің бұралуын қарастырайық, яғни экрандағы суретте көрсетілгендей. Егер дөңгелек стержінің бір басын бекітіп, ал екінші басына бағыты стержін осы бойында болатын М айналдырушы күш моментін түсірсе, стержін оның төменгі басы жоғарғысынан қарағанда қандай да бір фи бұрышқа бұрылатындай деформацияға ие болады. Бұралу кезіндегі деформацияның ығысу деформациясы екендігін оңай көруге болады. Егер стержінді ойша элементар қабаттарға бөлсек, онда бұралу осындай қабаттың көршілес қабаттарымен салыстырғанда ығысуына әкеледі. Рас, бұл ығысу біртекті болмайды, өйткені қабаттың дельта S участогі көршілес қабаттың сондай участогына қарағанда неғұрлым ол стержін өсіне қашып тұрса, соғұрлым көп ығысуға ие болады. Сәйкес есептеулер жүргізіп, тәжірибеде бұралу бұрышы төмендегі өрнекпен анықталатынын көрсетуге болады. Яғни фи тең 2L бөлінген 4BR-дің 4 дәрежесі Q көбейтілген M. Мұндағы L стержінің ұзындығы, R оның радиусы, Q ығысу модулі, M айналдырушы момент. M-ге көбейтілген берілген стержін үшін тұрақты шаманы K деп белгілейді. Яғни сонда фи тең К көбейтілген М-ге деп жазуға болады. Бұл соңғы қатынас бұралу үшін Гук заңын береді. Стержін ұзындығы тұрақты болғанда К пропорционалдық коэффициенті стержін қалыңдығына күшті тәуелді болады, яғни бір бөлінген R-дің 4 дәрежесіне. Ал серпінді деформацияланған дене, мысалы созылған, не сығылған стержін деформацияланбаған күйге қайтып келе отырып, сығылған және созылған пружина сияқты сыртқы денелермен жұмыс жасайды. Яғни қандай да бір энергия запасы болады. Бұл энергия дене элементтерінің өзара орналасуынан болатындықтан потенциалдық энергия болып есептеледі. Деформацияланған дененің энергиясы запасы деформация кезінде сыртқы күштердің жасайтын жұмысына тең екені көрініп тұрған нәрсе. Серпінді созылған, сығылған стержін энергиясын есептейтін болса, созылу кезінде стержінге шамасы 6-шы өрнекпен анықталатын күш әсер етеді. Ал бұл күштің жұмысы А. Интеграл 0-ден дельта L-ге дейінгі F(x)-қа тең болады. Мұнда X әрпімен деформациясы процесі кезінде 0-ден дельта L-ге дейін өзгеретін стержінің абсолют ұзаруы алынады. 6-шы формулаға сәйкес X ұзаруға сәйкес келетін F күш анықтайтын болса, ол K X-қа тең, және бұл жердегі K ES бөлінген L X-ті береді. Демек, интегралдағы F-тің орнына осы теңдеуді қоятын болса, және X DX-тің интегралы X квадрат бөлінген 2 екені белгілі, олай болса интегралдың шектерін қоятын болса, ES бөлінген L
дельта L-дың квадраты бөлінген 2-ке тең болады, және бұл U-ға тең болады. Алынған өрнектің алымында бөлімінде L-ге көбейтіп, қатынасын эпсилон салыстырмалы созылумен алмастырып, сонымен қатар S пен L-дың көбейтіндісін стержінің V көлемін беретіндігін ескерсек, онда U E эпсилон квадрат бөлінген 2 көбейтілген V формуласын алуға болады. У энергия тығыздығын қарастыратын болса, оны дельта У энергияның сол анықталатын дельта В көлеміне қатынасы ретінде анықтаймыз. Яғни кішкентай У тең дельта У бөлінген дельта В. Біздің жағдайымызда стержін бір текті, деформация бір қалыпты, яғни стержінің әртүрлі нүктелерінде бірдей. Энергияда сол сияқты стержінді тұрақты тығыздықпен бір қалыпты таралған. Яғни У-тың мәндерін дельта У-тың мәнін У тең У бөлінген В деп жазатын болса, онда бізде өрнектегі көлем қысқарып, E эпсилон квадрат бөлінген 2 деген теңдеу қалады. Бұл теңдеу созылу кезіндегі серпінді деформацияның энергия тығыздығын береді. Аналогиялық жолмен ығысу кезіндегі энергия тығыздығын есептейтін болса, У тең, яғни эпсилонның енің мәндерін орнына қоятын болса, Ку гамма квадрат бөлінген 2-ке тең болады. 8-ші өрнек арқылы анықтаймыз. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Енді бекіту сұрақтарына келетін болса, бірінші сұрақ. Серпінді деформация дегеніміз не? Екінші сұрақ. Кернеу дегеніміз не? Формуласын жазыңыздар. Үшінші сұрақ. Қандай кернеу тангенциалық кернеу деп аталады? Төртінші сұрақ. Гук заңын тұжырымдаңыздар. Ол қай уақытта орындалады? Бесінші сұрақ. Юнг модулінің физикалық мағынасы қандай? Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.